Әкімдік отырысында өңір жетекшісі араға 13 жыл салып тойланайын деп жатқан республика күнінің үлкен маңызға ие екенін атап өтті. 1990 жылы қазан айының 25-і күні Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің шешімімен Қазақ КСР-нің мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. Сол сәттен бастап егеменді Қазақстан өзіндік көзқарасы бар жеке мемлекет ретінде таныла бастады. Қабылданған декларация Қазақстанның болашақ тәуелсіздігінің іргетасы саналды. Атаулы мерекеге орай солтүстік Қазақстан облысында бірқатар ауқымды іс-шара жоспарланған. Облыс әкімі жергілікті басқарушы органдар басшыларына бұл күнді өз ұжымдарында жоғары деңгейде атап өтуге тапсырма берді. Разработан план мероприятий. Облыс орталығы мен аудандарда ұйымдастырылатын мәдени шаралардың жоспары құрылды. Бұл күні ел егемендігінің басты нышаны. Қазіргі уақытта жас ұрпақ аталмыш мерекенің мән-мағынасын дұрыс түсіне бермейді. Қазанның 22-сі салтанатты шаралар өтіп, еліміздің өңіріміздің дамуына елеулі үлес қосқан азаматтар түрлі марапаттарға ие болады. Бұдан бөлек Қазанның 23-і, 24-і, 25-і түрлі концерттік бағдарламалар мен спорттық жарыстар өтеді.